You have to have something that sticks. You have to have something that's monumental when you walk out on stage. Biz Talga Jogari Medisinal Kolejinin 107-79 bilim aluşları Okula Kuşlar Jobasında Kitapta Birge Okuyumuz Sakırıbın Tandap Aldık. Yani bu takırıpta biz Bibliokros dayındadık. Özüme keletin bolsa, men Hirop'tın Adam Denesine Jasağan Sayahatı deyen kitapta aldım. Bunda Gavin Francis deyen janağı dәрігер özünün ömürlük janağınday okumen bölseti. Bunda Adam denesin o adam denesine jaygana sayahat emes, adam denesin murajayda körsetedi. Her adamın organın, her adamın janağınday özünün bir kasiyetlerin, özünün bir tildi gerekşeliğinmen jetkizedi. Yani bunda tek kana ğılımi stil emes, ädebi sarımdı da janağınday lirikanı da baykay alamız. Jene de bunda kişkene bir okuşlardın, janağınday kitap okutuşlardın көңілін көтеру үшін түрлі-түрлі әзілдер деп қосып, өзінің бір сипаттауында көп деген бір сөздік қорын қолданады. Сондықтан да бұл өте қызық кітап деп айта аламын. Бұл кітапты тек қана осы медицина саласында емес, барлық адам оқи алады. Себебі ол өте түсінікті жазылған. Менің оқыған кітабым Миссис Гербилл Мен сенсіз кіммін. Бұл кітапта кішкентай қыздың өмір баяны туралы айтылады. Бұл кішкентай қыз өзі кіші жасынан әкесінен айырылады. Және де ол қыздың өмірінен бастан өткен қиыншылықтары өте көп. Бұл кітапты оқығаннан кейін сіз өзіңіздің өміріңізбен бұл қыздың өмірін салыстыра отырып, өзіңіздің өміріңізді тура жолға немесе теріс жолға түсіруіңіз әбден мәлім. Бұл кітап мен үшін көп затты үйретті. Мысалы, менің де осы қызбен өмірім былай айтқанда байланысты. Бұл қыз кішігірім әкесінен айырылғаннан кейін өзі немістердің қолына түсіп оқу оқиды. Анасы оны оқуға түсіре алмағандықтан қыз немістердің қолына кіріп қашып кетеді. Және де Фрэнсис өзінің оқуын шыңдап бітіргеннен кейін қайтадан өзінің Франция қаласына қайтадан көшіп келіп, және де анасын іздей бастайды. Және де Фрэнсистің осы оқыған Германиядағы өте шыңдалған білімдері былай айтқанда зая болды. Мен оқыған кітап «Богатый папа» және «Бедный папа» деген. Ол авторы Роберт Кийосаки. Ол жерде менің екі әкем болды. Мен сол екі әкемнің барлық ақылдарын қолданып, осы кітапты жазуды шештім. Осылайша мен әкелерім маған өте үлкен үлес қосты осы қалыпқа келуіме. Және мен әкелерім туралы айта кетсем, бір әкем бай болды, екіншісі кедей болды. Бірі бай болды, себебі ол өзінің финансовый жақтарын қалай қолданатынын түсінді. Ол бізге үйде стол шай ішіп отырған кезде бізге айтады, осы тек финансовый жақтарды өзі айтып отыратын. Ал екінші әкем бұл теманы столдың үстінде айтуға болмайды деп бізді жауып тастап отыратын. Ал екіншісі ақшаңды көп құртпа, ал бай әкем өзінің ақшаңды қалай құртатынымды және өзімнің рисктарымды басқара біл деді. Менің әкем бірінші бай әкем, ол өзінің артынан жақсы көп дүние қалдырды. Дүние тұрмақ ақылында қалдырды. Ал екінші әкем өзінің артында тек қарыздармен қалдырып біздің отбасымызды қиыншылықта тасып кетті. Осылайша мен әкелерімнің барлық берген ақылдарын екеуінің ақылын бірге салыстырып, қайсысы дұрыс екенін өзім таңдап, осы кітапқа соларды қосайын деп шештім. Менің оқыған кітабым Абай Құнанбайұлының бес қара сөз. Және де соның ішінен ең алғысы екінші қара сөз. Ол жерде өнерге, білімге деген құштарлық, ынта, білімге деген ынта, бір нәрсені іздену керек. Менің қазіргі оқыған кітабым ол «Как стать миллионером» қазақша, ол бизнесті қалай бастау керектің бәрін айтылады. Сайдмұрат Давлатовтың айтылған жазылған кітабы. Бұл кітапта өзін қалай бизнес бастау керектігін, қалай аяқтау керектігін, қалай қаражатты үлкейту керектігін бәрін айтылады. Бұл бизнесті өзі бастау үшін өзінің кәсіпкерліктің қазіргі таңда кез келген адам өзі бастап көтеріп кете алады. Бұл бизнесті бастау үшін сен өзіңе біріншіден қаражат және өзіңе сенімді болуың керексің сен. Бизнес кез келген адам бастай алады, оны артқа тартуын өз өзіңді ешқашан жасай алмаймын деген өзіңді артқа тартпауың керексің, ешқашан айтпауың керексің, мен жасай алмаймын, істей алмаймын деп. Істеу үшін адам өз өзіне мақсат қою керек, сол мақсат арқылы сен бәрін алдыға
айтады ғой, тауға бетке жетесің деп. Сол мақсат қойғанын бетке жетесің. Мен оқыған кітабым, ол бизнес план. Ол жерде кескеткен адам өзінің планын, бизнесін бастай беруге жол ашады. Және де мен оқыған кітабым, бизнес план ол жерде бизнесті ең бірінші ақшамен бастау керек екен. Және де кішкене өзің ойың және де кескеткен қиыншылықты басымен көтеріп жүр айтылған. Мен осы кітапты басқа адамдарға оқуға кеңес беремін, өйткені ол кітапта кез келген ситуацияда бизнес бастауға болатыны айтылған. Мен кез келген адамға осы кітапты оқуға ұсынамын. Менің оқыған кітабым «Жеке қаражат». «Жеке қаражат» деген кітаптың ерекшелігі ақшадан жеке қаражат ұғымды басқару жолдарымен қатар әр тарау Қазақстанға арнайы бейімделіп, тиісті ақпаратпен кейстермен толықтырылған. Кітап экономика және маркетинг, есеп және аудит мамандықтарына оқитын студенттерге арналған. Қорытындылай келе, сіздерді кітап оқуға шақырғымыз келеді. Себебі кітап біздің алтын қазынамыз, онда деген өмірімізге қажетті ақпараттың бәрі бар. Кітапсыз біз деген ешқашан да жаңағындай бір бәлен үйреніп, бір істі аяғына дейін бітіріп істей алмайтын деп. Әлгі Абай атамыз айтқандай, өмір білім бұлағы, кітап өмір шырағы дейді ғой. Сондықтан да кітап оқыңыздар.